Зерне каналына қош келдіңіздер. Біздің жауабымыздың тақырыбы Қазақстан Жаңа Азия барыс стратегиясы. Біз заң факультетінің құқықтану мамандығының бірінші курс студенттері осы жоба аясында жұмыс атқардық. Әли Бақытұлы, Мерей Уәлиханқызы, Нұрдәулет Елдосұлы, Мерей Саянұлы, Бейбарыс Серікұлы. Тобымыздың жетекшісі Жанат Санатқызы. Жауабымыздың қысқаша мазмұны: біріншіден, Қазақстан Жаңа Азия барысы жобасы қазіргі таңда Қазақстанның дамыған Азия елдер қатарына кіру жолдар жайлы бағытталады. Екіншіден, Қазақстан Жаңа Азия барысы жобасы барысында біз ел ішіндегі сан алуан проблемаларды саралай отырып, оны шешу жолдарын қарастырамыз. Және жоба 1 ай көлемінде жүзеге асады. Біздің жобамыздың мақсаты Қазақстан Республикасы Азия барысы елдер қатарына қосу, халықтың осы мәселе бойынша қызығушылығын ашу, жоба аясында жаңа стратегия ойлап табу, көптеген мәселелердің алдын алу барысында сол стратегияны қолдану. Біздің жобамыздың нәтижесінен не күтіледі? Біріншіден, жоба барысында көптеген халықтың осы мәселе бойынша пікірлер жинақталады. Екіншіден, осы жолға жету барысында жаңа стратегия ойлап табылды. Және ұсынылған стратегияны қолдана отырып, Қазақстанның Азия барысы елдер қатарына қосылуын қадағалау. Осы тақырып бойынша SurveyMonkey программасы арқылы опрос жүргізген болатынбыз. Жалпы опросқа 40 адам қатысты. Оның 55%-і 15-20 жас аралық адамдардан құралады. Жалпы біз бұл опроста Азия барысы жайлы қаншалықты білетіндері жайлы, және де Қазақстанның Азия барысы елдердің қатарына қосылуға дайын ба екен, және де осы Азия жолбарыстарындағы әлемдік нарыққа бұл көшбасшылыққа жеткізе алады ма деген сияқты бірқатар сұрақтар қойған болатынбыз. Және оның көбісі жаңағыдай иә деп жауап берді. Яғни Қазақстанның болашақта осы Азия барысына қосылады деген ойға барлық көп бөлігі яғни кәміл сенеді. Және де бұл жақтағы тағы да бір айта кететін нәрсе, бұл жақта Азия жолбарыстарының жалпы экономикалық жетістігі стратегиясының болашақтағы ара қатынасындағы дамуы мүмкін бе деген сұрақ болатын. Бұл жерге 77,5% иә деп жауап берген. Және де осы 2020 жылдағы әлемдік коронавирус пандемиясы осы Азия барысы елдерінің дамуына әсер етті ме деген сұраққа 50%, яғни 50% иә деп жауап берді, ал 47,5% жоқ деді. Ал өздерінің ойын жазғандар да болды. Жалпы осы опросқа қатысқан адамдар өздерінің пікірлерін қалдырған болатын. Бірнешеуін сипаттай кетейін. Былай деп жазыпты: егер біз инновациялық технологияларды дамытуға қаржы бөлмесек, онда біз жаңа экономикалық әлемдік тәртіптің шегінде қалуымыз мүмкін. Жаппай өндірісті дамыту үшін инновацияларды енгізу арқылы еңбек өнімділігін арттыру қажет. Бұл кәсіпорындарда, сондай-ақ еліміздегі жетекші оқу орындарының жанынан құрылған ғылыми зерттеу институттарымен құру және де тиісті қолдау кезінде ғана мүмкін болады деп келтіріпті. Тағы да бір пікірді оқи кететін болсақ, жалпы былай жазыпты: коррупцияны жою қажет және де осы экономиканы дамыту қажет, халықтың жағдайын жақсарту қажет депті. Тағы да бір пікірді айта кетсек, жалпы былай депті: технологияны дамыту және де елдің инфрақұрылымды, сондай-ақ білім беру жүйесі мен тұлғаның құқықтарын құрметтеп, коррупцияны жою қажет депті. Және де осы сияқты көптеген пікірлер қалдырған болатын. Және де оның ішіндегі ең көп айтылған ол Қазақстандағы коррупцияны жою және де Қазақстандағы жалпы айтқанда экономиканы, білім сапасын, өнеркәсіп жағын және халықтың жағдайын көтеру деген ойға ұштасып отқанын байқауға болады. Азия барысы жайлы естігенім бар. Әрине, Азия барысы жайлы естігенім бар. Ол общий Азияның дамыған мемлекеттері барлығы осының ішіне кіреді. Білем, Азия барысына ол именно халықаралық деңгейдегі мықты елдер. Менің ойымша, Қазақстан Азия барысына кіре алады, бірақ ол үшін экономиканы көтеру керек. Кіре алады. Азия барысына кіру үшін жастар біздің елімізді дамыту керек. Қазақстан кіруге болады, но енді менің ойымша ең біріншіден коррупцияны тоқтату керек деп ойлаймын. Самый главный бізде қазір өріс алып жатқан жағдай. Оған Қазақстан кіру үшін ең бастысы өте мықты жұмыс жасау керек. Жан-жақты барлығын мықты деңгейде көрсете білу керек. Экономикалық барыстар тез дамушы және өте жоғары экономикалық өсім көрсеткіштерін көрсететін мемлекеттер. Экономикалық барыстар ішінде ерекше көзге түсетін және экономикалық дамудың жоғарғы көрсеткіштерін көрсеткен Азия барыстары. Азия барыстарына Оңтүстік Корея, Сингапур, Гонконг және Тайвань мемлекеттері кіреді. Бұл мемлекеттер қысқа мерзім ішінде артта қалған аграрлы мемлекеттерден дамыған, алдыңғы қатардағы индустриалдық аграрлық мемлекеттерге айналды.
Біздің бағдарламамыздың мақсаты осы Азия барыстарының экономикалық даму тәжірибесін негізге ала отырып, Қазақстан Республикасын Азия барысы елдер қатарына қосу. Мақсатымызды жүзеге асыру үшін біздің ұсыныстарымыз: біріншісі, экономиканың тұрақты дамуы үшін мемлекеттік органдар ішінде жемқорлықты жою қажет. Сыбайлас жемқорлыққа байланысты істер жүргізетін орган бізде бар, бірақ оның құзыреті мен құқықтарын барынша кеңейту дұрыс болады. Орган жемқорлыққа байланысты іске күдіктілерді ұстауға және тінтуге, олардың туысқандары мен жақын адамдарын тергеуге, істі жүргізу барысында анықталған барлық құқық бұзушылықтарды тіркеуге құқық беру қажет. Сонымен қатар мемлекеттік қызметкердің жемқорлық жасауға немесе оған қатысушы болған мотивациясын жою үшін органдар ішінде либерализация жүргізу дұрыс. Яғни мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын көтеру, олардың шешім қабылдау процестерін қарапайым және айқын жасау, олардың құқықтары мен құзыреттерін нақтыландыру қажет. Сонымен қатар мемлекеттік қызметшілер атына тіркелген меншік декларациясын жыл сайын өткізіп тұруы және егер декларацияда жалған ақпарат болған жағдайда қызметшіні жұмыстан босату қажет. Нәтижесінде мемлекеттік қызметшілердің меншігінде бақылау жүргізу және тіркеу процесі жеңілдетіледі. Екіншісі, қарапайым және жеңіл кәсіпкерлік. Орта және кіші шаруашылықтар тіркеу, қажетті құжаттар жинау процесін жеңілдету, олардың белгілі бір мерзімге салықтардан босату, мемлекеттік қаржылай көмекті мемлекеттік займдар беру арқылы жүргізу, жергілікті кәсіпкерлерге артықшылықтар беру қажет. Сонымен қатар шетел инвестицияларын тарту үшін салық жүйесін қарапайымдау, оның төлеу процесін ашық жасау, салық ставкаларын төмендету, мемлекет пен компаниялар арасында келісім жасау арқылы жеңілдіктерді жасау, мысалы салықтардан белгілі бір мерзімдерге босату, льгота төлеу, қосымша алымдарды азайту. Үшіншісі, артта қалған және даму потенциалы бар экономика салаларын мемлекеттің анықтап және оларға қаржы салуы қажет. Яғни мемлекет оларға басымдылық береді. Мысалы, еліміздің экономикасының басым бөлігін мұнай саласы алады және Қазақстан мұнай өндіру бойынша әлемдік рейтингіде 12-ші орында. Бұл бізге мұнай өңдеу және мұнай өнімін қажет ететін химиялық өндірісті дамытуға үлкен потенциал береді. Төртіншісі, адам капиталын және қажетті кадрлар тарту. Ешқандай экономикалық даму қажетті кадрлар және мамандарсыз өтпейді. Сол себепті шетелден мамандарды тарту мақсатында оларға түрлі жеңілдіктер, жоғарғы төлемақы, қажетті құжаттардың санын азайту қажет. Қазақстан Республикасының әлемнің дамыған барлық елдермен жақсы қарым-қатынаста. Сол себепті оған шетелден мамандарды тартуда ешқандай кедергілер кездеспеуі тиіс. Сонымен қатар отандық мамандар даярлайтын жоғарғы оқу орындарына инвестиция мен қаржыландыруды арттыру қажет. Олардың білім беру процесіне автономияны барынша кеңейту дұрыс. Бесіншісі, жалпы цифрализация. Кезінде Азия барысы елдерінің дамуына үлкен ықпал еткен компьютеризация. Бүгінгі таңда оның орнында цифрализация. Барлық құжаттар, мемлекеттік қызмет алу сияқты процестер цифрализациядан өтуі тиіс. Оның нәтижесінде бюрократия азаяды. Ол сәйкесінше жемқорлықтың азаюына өз үлесін тигізеді. Қазақстан тәуелсіздік жылдары тұрақты тұғырына айналдырды. Экономикасы қарқынды өсіп, инвестицияның игілігіне кеңелді. Көп векторлы саясат ұстана отырып, адам капиталына айрықша мән берді. Жаңа технологияға бет бұрып, жарқын болашаққа батыл қадамдар жасады. Еліміздің өркендеу моделімен жүріп өткен күрделі жолы әлем тарихындағы даму үлгісінің біріне айналды. Кез келген елді ұлы мақсаттар мен ұлы тұлғалар ғана ұшпаққа шығара алады. Көреген көшбасшының сындарлы саясаты ғана сынақтардан сүріндірмей өткіздіреді. Әлемдік саяси картадан өткен ғасырдың соңында өз орнын тапқан Қазақстан атты жаңа мемлекет қысқа уақытта қарыштап дамыды. Тәуелсіздіктің ширек ғасырында халықаралық қауымдастықтың да құрметіне бөленіп үлгерді. Әлбетте, өткенін өнегесін қазір айтсам ертегі іспетті. Алайда, толайын табыстарға тар жол, тайғақ кешу арқылы жеткеніміз тарлан тарихтың беттерінде қаптаулы. 21 ғасырда даму орталығы әлемнің ең үлкен континенті, ғаламшар тұрғындарының 3-тен 2-сі мекендейтін ірі ресурстар шоғырланған Азияға қарай ойысады. Азияның дамып келе жатқан экономикаларының қуаты, серпіні жаһандық үдерістердің жаңа сипатын танытып отыр. Осы үрдісті ескере отырып, мемлекеттердің өзара қарым-қатынасына жаңа серпін беру үшін бұл тарихи мүмкіндікті пайдаланудың маңызы зор.
қуатты мемлекет құрудың қайнар көздерінің бірі болып, ұлы тұлғаның табысты реформалары арқылы есептелінеді. Нәтижесі толассыз даму мен өзгеше өркендеу. Оған 1960 жылдың басында Шығыс Азиядағы ең кедей әрі соғыс жағдайында тұрған Оңтүстік Кореяның гүлденуі, Сингапур, Гонконг, Тайвань секілді Шығыс Азия жолбарыстарының жылдам дамуына нақты мысал бола алады. Бұлардың көбі дерлік үшінші әлемнен бірінші әлемге экономикалық жолбарыс секілді мықты секіріс жасаған мемлекеттер болып табылады. Қорытындыға келе, осы Қазақстан жаңа Азия жобасы аясында топ мүшелерімен жұмыс атқарған болатынбыз. Және жобада қазіргі таңда Қазақстан дамыған Азия елдер қатарына кіру жолдарын біз қарастырдық. Бұл жоба бір ай көлемінде жүзеге асады. Осы жобада халықтың осы мәселе бойынша қызығушылығын ашқымыз келді. Және де көптеген мәселелердің алдын алу барысында біз топ мүшелерімен жаңа идеяны, жаңа стратегияны ойлап таптық. Осы идея аясында біз Қазақстанның дамыған Азия барысы елдер қатарына қосуға бірнеше пункттерді қарастырдық. Және бірнеше ұсыныстар жасап, жаңа жолға бағыт жасадық. Бізбен жобаның аяғына дейін болғандарыңызға үлкен алғыс айтамыз. Назарларыңызға рахмет.